отырған бір-біріне мүлде бейтаныс үшеумізге қарап былай деді. Бейтаныс бауырларым, жер бетіндегі өзге тірі жан білмейтін сырымды сіздерге айтпасам, ішім күйіп өртеніп барады. Әлбетте, десіп бас шұлғыдық. Күйеуіммен жараспай ажырасып төркініме қайта келдім, деп бастады ол сонда әңгімесін. Әкем де шешем де жанымда болды. Сөйтіп күйеуімнен бір балам бар, төртеуміз тұрып бастадық. Жұмыстың қиындығынан ба білмедім, әйтеуір қабағым бір ашылмайтын. Кәрі әке-шешем бар, тәттіні аузыма тосып отырғанда да әкем қақырынып қалса жақтырмай алдымдағы тамақты итеріп төгіп жіберетінмін. Анам сол кезде қарғам-ай дейтін де төгілген тамақты үнсіз жинап алатын. Анам да әкем де қартайған. Жүріс-тұрыстары қиындай бастаған шақта тіпті қарттар үйіне тапсырып тастасам бекен деп те ойланып жүрдім. Өйткені қатты шаршап келгенде өзім болып рахаттанып демалғым келетін.